Армысыздар, ардақты ағайын, 7-ші арна эфирінде әдеттегідей жар-жар телеклубы. Өмірде қызықты да қуанышты сәт адам баласының үйреніп жеке отау тігуі. Біздің телеклубтың мақсаты жалғызсырап жүрген жандардың жүрегінің жартысын жаңылмай тауып беру. Бағдарламаның жүргізушісі мен Данагүл Темірсұлтанова, ал кейіпкерлерге ақыл айтып пікірлесіп отыратын ене Гүлнәр Жақыпова, және де бағыт-бағдар беретін астролог Гүлназ Шәріпова. Ендіше бүгінгі басты кейіпкерімізбен таныс болыңыздар. Экранға назар аударайық. Тимур Бөлекбаев, Қызылорда облысы Қазалы қаласынан. Жасы 27-де. Жұлдызы мерген. Мамандығы темір жолшы. Бос уақытында шомылуды достарымен қыдырғанды ұнатады. Көп сөйлемейді, ұяң. Сол себепті әрқашанда жанында табылатын адал, ақ көңіл, шыншыл қазақтың қарапайым қызымен танысқысы келеді. Ал бүгінгі басты кейіпкеріміз Тимурды қошеметпен студияға шақырамыз. Сәлеметсіз бе, Тимур? Қош келдіңіз. Кіммен келіп отырсыз бүгін жар таңдауға? Жолдас баламен. Аты кім? Дастан. Өте жақсы. Ал енді Тимур, өзіңіз жайлы кішкене тоқталып айтып кетсеңіз. Жасыңыз 27-де. Енді жігітке әлі ол жаңағыдай неге үйленбедің деп айтуға әлі ерте шығар қазіргі заманда. Неге жаңағы қызыңыз болған жоқ па жүрген? Неге жалғызсыз? Не үшін келдіңіз біздің студиямызға? Не себептен? Жарыз деп келдім. Ол түсінікті. Өзімді түсінетін темір жолшымын. Машинист? Жоқ, проводникпін. Аха. Жаңағыдай екі ортада жүресіз ғой. Иә. Қанша жыл болды жұмыс жасағаныңызға темір жолда? 4 жылдай болды. 4 жылдай. Осы Алматыда ма тұрасыз ба? Иә, Алматыда тұрамын. Сіз өзіңіз жарыз деп келгеннен кейін енді сіз ашық өзіңіздің ойыңызды қандай сізге болашақ жар керек, енді соны білдіріп отыруыңыз керек. Сондықтан кімді іздеп келдіңіз? Өзім түсінетін жолда жүргенде жолда жүрген түсінетін соң үйге келгенде күтіп алып несімен. Ұзақ жүресіз бе сіз жолда? 10 күнде жүрем. 10 күн үйде болмайсыз деймін. Үйде болмаймын. Сосын қанша күн демаласыз? 10 күн демаламын. 10 күн демалып 10 күн қайтадан кетесіз. Ертең или болашақта қазір қыздармен танысамыз, біреу ұнап қалып жатса, сіздің қалай жағдайыңыз қазір бар ма? Ұнаған қызды осы бір-екі ай ұзартпай үйленуге? Бар. Сіз дайын жүрсіз ғой енді? Дайын жүрмін. Әке шешеңізге маңызды ма, қай жақтың қызы болғаны? Маңызды емес, главный өзім нем болса. Түсінетін өзімді. Сыңарым болса. Сыңарым болса. Анаңызға ұнайды, солай ма? Анамызға ұнайды. Отбасында қанша баласыздар? Бесеу. Сіз? Үлкенім. Ең үлкені. Сізден кейін жаңағы 4 бауырыңыз бар, қарындастарыңыз. Достан сұрайықшы, осындай ашылып сөйлей алмай ма, көрінген жерде жаңағыдай достарыңызбен отырған кезде осындай ма, жоқ әлде ауыз жабылмай ма? Жоқ, сөйлейді, бірақ кішкене ұялшақтығы бар, біздің де ұялшақтығымыз бар барлық жерде. Сондықтан үйленбей жүр ме? Ну, оны білмеймін. Кейде мысалға билет жоқ деп жатады кассада, ал енді проводниктерге барсаң орын керек па деп тұрады. Ол нені білдіреді сонда, оны қалай түсінуге болады? Енді вагонда екі мест болады өзі. Сол екі местің қалай жаңағыдай экстренный дей ма? Сондай случай. Ұстап отырады. Ұстап отырады, сондай случай сақталады. Ал жарайды, проводниктердің ақшалары жақсы ма? Тапқан жалақылары жақсы ма? Жақсы. Дойканы әлі бересіздер ме? Дойканы әлі бересіздер ме? Жоқ. Дойка деген қалды ма қазір? Қалды. Баяғыда бар еді. Жарайды, жақсы. Сізді енді біз көп күттірмейік. Сіздің жүрегіңізді жаулаға келген қыздармен таныстыра бастайық. Ал құрметті көрермендер, олай болса алғашқы аруымызбен таныс болыңыздар. Экранға назар аударамыз. Эльмира Бекмұратова, Шымкент қаласында туылған. Жасы 22-де. Жұлдызы арыстан. Мамандығы стандартизация, сертификация. Бос уақытында кітап оқыған жақсы көреді. Екі сөзді, жауапкершілігі жоқ жігіттерді ұнатпайды. Сәлеметсіз бе, Эльмира? Сәлемет. Қош келдіңіз. Қош келдік. Кіммен келіп отырсыз? Құрбым Ләззатпен. Эльмира, сіз қандай қызмет атқарасыз? Мен оқимын және жұмыс жасаймын. Қайда? Қаныш Сәтбаев атындағы стандартизация метрология факультетінің 4-ші курс студенті. Стандартизация метрология сертификация. Кешіріңіз, сонда қандай мамандық иесі болып шығасыз?
Будущий инженер-эксперт. Ага. Жақсы мамандық. А жұмыс істейтін жеріңіз қайда? Жұмыс істейтін қазірше уақытша магазинде кассир. Ал енді осы уақытқа дейін басыңыздан қандай қызықты оқиғалар өткіздіңіз? Несімен ұнамады сізге жігіттер? Айтып кетсеңіз кішкене тоқталып. Соңғы біліп отырайық, қандай жігіттер сізге ұнайды, қандай жігіттер ұнамайды? Маған қатал мінезді, айтқан істете алатын, отбасының еркегі бола алатын. Сондай ер азамат керек. Сіздер жігіттерге үлкен талап қояды екенсіз. Өзіңіздің мінезіңіз қандай? Егер айтқан істете алатын болса, мен айтқан істей аламын. Тағы қандай қолыңыздан өнер келеді? Қандай шаруаға икемдісіз? Үй шаруасына, ас әзірлеуге бәрі қолынан келеді. Енді қасында құрбысы кішкене мінездеме беріп жіберсе өзінің досына. Мінезі өте салмақты. Сондай ашық жарқын қыз өзі. Сіз кітап оқуды ұнатамын депсіз, е? Қандай кітаптарды оқығанды ұнатасыз? Шын айтқанда өлеңдерді көп оқығанды ұнатамын. Мұхтар Шахановты жақсы көресіз ғой. Мұхтар Шахановтың әсіресе. Оқыған кітаптарым аз деп айта алмаймын. Есіңізде бар ма? Сондай бір өлеңнің біреуін оқып берсеңіз, біздің жігітімізге өзіңіз жақсы жағынан көрсетіп берсеңіз. Ғашықпын, шынға ғашықпын, сол адамға мен болмасам болмайын, соламам ба? О тәңірім, неткен жан қайрылмайтын, жүрек еттен бәлді құладан ба? Ғашықпын, қайтып оны жасыралам, алтын оның әрбір тал шашымаған. Сағынайын, таусыла сағынайын, сағыныштан жаралған ғашық адам. Жалынасын, сағынасын, жоқтайсын, жалынасын, боқтайсын, махаббат кетті, дос кетті, жете алмайсын, тоқтайсын. Өте жақсы. Ал сіздерде қалымал жағынан қалай? Бере ма? Жақсы бере ма қыздарға? Жақсы береді. Сіздерде қалымалды көп сұрай ма? Шамасына қарай береді ғой. Шамасына қарай береді. Мынадай жаңа шектеу жоқ қой. Осындай міндет түрде әкелесің деген сияқты. Жоқ. Өте жақсы. Сіз қаланың өзінде тұрасыз ба? Шымкенттің өзінесіз ба? Жетісай. Жетісай ауданынан. Сұрақтарыңыз бар ма қоятын? Тимур? Жоқ. Сұрақтарыңыз болмаса, қыздар, дәстүрлі сұрағымызға байланысты. Бастаңғы деген не? Білесіздер ме? Екеуің біреуің білмеймін, сіз айтыңыз болмаса. Бастаңғы деген ол ауылдың үйдің үлкендері кеткен кезде ауыл жастары үйінде бастаңғы жаса дейді. Ол сол үйдің жастары бастаңғы деген тамақ жасап, ауыл жастарын жинайды. Ол мақсаты ауылда ойын сауық құру сол үйде. Ол салт-дәстүрге тыйым салуға болмайды. Болмаса жеңгелері, абысындары жаңағыдай. Үйдің жастары. Иә, абысындары бір-бірімен жақсы дәмді тағамдарын алып келіп, бір қазанға салып, соны жаңа әңгімелесіп, шүйіркелесіп отырып шай ішеді деген сияқты. Дұрыс. Рахмет қыздар. Бөлмелеріңізге бара беріңіздер. Эльмира, сізге Тимур ұнады ма? Иә, былай жақсы бала. Көрініп тұр, ұяң, кішкене қатан. Былай көп сөйлемейтін сияқты. Айтқан істейтін салмақты жігітке ұқсайды. Ал Гүлнәр ханым, қызымыз туралы не айтасыз? Біздің қызымыз өте жақсы адам. Және маған бір ұнағаны алыстан бір қармақ тастайды екен. Алдын ала ойлайды екен. Ол өте дұрыс нәрсе ғой. Күйеуім ертең қалай болады? Енемен бірге тұрған, ұнатып тұрған, жаңа өзі де айтып отыр. Кішкене еркек пен әйел бір-бірімен бір-бірімен біліскенше де бір кішкене бір уақыт керек қой. Аяғын тартып ғой. Сонда жаңағы енемен болса, жаңағы баласы, өзінің баласы жаңағы аяғын тартып, жаңағы өмірге, жанұялық өмірге кішкене икемделеді, тездетіп дейді. Және өте ақылды қыз, сымбатты қыз. Бірақ мен түсініп отқаным, біздің балалар өзі ұяң бір жағынан, және біздің қызымызды онша көңіліне алып отырған сияқты, сондықтан да сұрақтарды қоя алмай отыр ғой деймін. Енді сіз ұялмаңыз, сұрайтын нәрсеңізді сұраңыз. Ал Гүлназ ханым, мінезі қандай біздің қызымыздың? Енді ал келіп отқан кейіпкер қызымыз Арыстан жылысына жатады. Енді арыстандар өз бетінше бір аңдардың патшасы, жаңағы ортаның сәні болып келеді, әрқашан билікті өзінің қолына алғыш болады. Енді өздеріңіз байқап отқан шығарсыздар, қасымда сонда өзімнен де мықты ер адам болса екен деп айтып отқан сөзінің жаны бар. Енді бұл жерде қазіргі екінші отқан от белгісіндегі мерген, бірақ та өзінің мергендік мінезін әлі көрсете алмай отыр. Сондықтан егер де біздің келген арыстан қызымыз жүрегіне жаңа кілтін тауып аша алатын болса, онда көндіруіне болады деп ойлаймын. Екеуі жарасып кетуі мүмкін.
жарасып кетуі мүмкін. Аха, менше жаңа біздің мына қызымызға шын мәнінде өзі айтып отырғандай жаңағыдай өзінен мықты жігіт керек сияқты. Біздің өкінішке орай бүгінгі басты кейіпкеріміз кішкене ұяңдау, ұялшақтау. Алда екі қызымыз бар, Тимур. Соларды көргеннен кейін жайлап-жайлап кішкене ойланасыз. Құрметті көрермендер, екінші қызымызбен таныс болыңыздар. Олай болса, экранға қарайық. Гүлзада Әрленкеева, Қызылорда қаласынан, жасы 27-де, жұлдызы балық, руы найман, сүйікті ісі театрға барып қойылымды тамашалау. Болашақта бала тәрбиесімен, үй шаруасымен айналысқанды жөн санайды. Мінезі ашық, көпшіл, болашақ жары батыл, рақымды, кеңпейіл, қайырымды болған қалайды. Ал құрметті көрермендер, екінші аруымыз Гүлзаданы студияға шақырайық. Сәлеметсіз бе, Гүлзада? Сәлеметсіз. Қош келдіңіз. Қош келдім. Кіммен келіп отырсыз? Мен әпкем Толқын. Мен Қызылорданың кімін. Аха. 1984 жылымын. Қызылорда өңірінемін. Үйде 5 ағайындымыз. Үш әпкем, олар тұрмысқа шығып кеткен, қыздың кенжесімін. Менен кейін бір інім бар. Сол айтсам дейсіз ғой. Өте жақсы. Осы келіп отырғанда Қызылордадан келіп отырсыз ба? Жоқ, мен оқуымды осы Алматыда тамамдадым. Қазақ бассәулет құрылыс академиясын. Сосын мамандығыма лайықты сондай жұмыс істеп жатырмын. Жалақым технолог. Өзім мамандығыма лайық жұмыс істеп жатырмын. Шүкір тауба. Сондай ниетпен келіп отырмын. Гүлзада, енді онандай осындай қызға жаңағыдай сөз айтпаған енді жігіт емес қой. Несімен ұнамады сізге сөз айтқан жігіттер? Неге ұнамады? Сөз салған жігіттер болды. Бірақ олар қазақтың мен деген азаматы болатын немене айтады ғой. Қазақтың ірге сена дейді ғой. Вот сондай болатын азаматты байқай алмадым. Маған өзіме сондай как за стеной опора болатын, сондай қазақтың азаматы. Үлкен тіреуіш болатын азаматты кездестірген. Сондай кездестірсем деген ойда келдім. Сіздің өзіңіздің мінезіңіз апайынан сұрайықшы. Сіз айтыңызшы, сіңіліңіз қандай? Ерке ме? Еркелігі онша жоқ. Бірақ ақылды екеу. Негізінен Гүлзада қазақтың нағыз қыздарына тән мінезінің бәрі бар десем болады бойында. Өзінің күшіне сенеді, өзінің еңбегімен оқып, өзінің еңбегімен жұмыс істеп, ешкімге жаңағы ауыртпалығын түсірмейтін нағыз қазақтың қызы десем болады. Мінез сондай биязы, ибалы, инабатты, намысшыл. Содан кейін ең жақсы қасиетінің бірі адал және сондай шын адамға көңілмен беріледі. Ал енді сіз сіңіліңізді жақсы білесіз, қалай ойлайсыз? Бүгінгі біздің мына басты кейіпкерімізді көріп отырсыздар. Лайықты ма жалпы мына Гүлзадаға? Енді қазақта айтады ғой, түсі жақсыдан түңілме деп. Түсі жақсы, қазақи, жаңа біздің Гүлзадан айтқандай, нағыз қабырғасына сенетін, артына тіреу болатындай жігіт екен. Бойына ой сай болса, енді бір отбасын ұстай алатын жігіт деп ойлаймын. Өз басым. Сұрақтарыңыз бар ма қоятын? Енді әке шешеммен тұруға қалай қарайсың? Менің анам да әжеммен, атаммен бірге тұрған. Мен одан қарсы емеспін. Қалай айтсам екен? Мен өзім қалада өсіп өнгенді жақсы көрім. Осы Алматыда алғашқы өмірімді осы қалған өмірімді осы Алматыда өткізсем деген ойдамын. И күйеуім де соған қарсы болмаса, мен ата енемді бірге қолға алып, даже айтамын ғой, қажылыққа да жіберуге мен ешқашан неғылмас едім. Шаршамас едім сол кісілердің ризалығын алып. Ал онда сіздердің сұрақтарыңыз болмаса, біз сіздерге дәстүрлі сұрағымызды қояйық. Байғаз деген не? Байғаз дегеніміз қазақтың бір салты десек те болады. Адамдар жаңа нәрсе алғанда, жаңа мысалы киім алғанда, не болмаса қазіргі заман айтқанда машина алса, не болмаса жаңадан қоныс аударса, соның бәріне жаңа нәрсеге берілетін жаңағы көрімдік десек те болады. Сол үшін ақшалай сыйлық.
сыйлық. Mm-hmm. Яғни адамдар бір-біріне жасайтын сыйлығы десек болады. Yeah, yeah. Көрімдік деп айтты. Yeah, yeah, yeah. Бір-біріне жаңағыдай көңіл бөлі ғой, ол былайша айтқанша адамның көңіліне қарап деген сияқты. Ол осы күнге дейін бар ғой. Жаңағы жаңа туфли алып жатса, жаңа не алып жатса, жаңа мә байғасы деп. Мамамыз осы күнге дейін әлі беріп жатады, бір нәрсені алдым деп көрсетсек, мә байғасы деп. Сондықтан үлкен рахмет сіздерге. Бөлмелеріңізге бара беріңіздер. Гүлзада сізге Тимур ұнады ма? Айтады ғой. Адамды бір ісімен бағалама, оған баға беретін Аллах қана дейді ғой. Мен ештеңе айта алмаймын. Бұйырған көреміз. Ал Гүлнәр ханым, Гүлзада туралы не айтасыз? Гүлзадамыз жаңағы бірінші қыздан да асып түсті. Өте маған ұнағаны кәдімгідей шуақ сияқты, өте жылы тартады өзіне. Жаңағы апасының мақтаған сөзінің әрқайсысына да мен қол қояр едім. Осындай қыз сізге керек. Осындай мінезді, осындай ашық және пысық, қолынан бәрі келеді. Кәдімгідей үйді үйтіп жібереді. Кәдімгідей тас қайнататын адам. Жаңағы енесіне де атасына да өте сыйлы және жақсы сүйікті келіннің бірі болатын адам. Сіз қалай ойлайсыз, жұлдыз жорамал бойынша мінездеме қандай бересіз? Келіп отқан қызымыз балық белгісінде дүниеге келген, өздеріңіз байқап отырсыздар, бойында сондай бір нәзіктік, сезімталдық бар. Және де бұл белгіде қыз балалар өздері өте адал болып келеді. Жанұясына сосын махаббатқа өте сенгіш болып келеді. Олар өзін ренжіткенді, өтірік алдағанды ұнатпайды. Сондықтан да енді бүгінгі бәрі жігітімізге байланысты. Мергендер мен олар жақсы жұп бола алады, егер де оны өзіне келіп отқан кейіпкеріміз өзінің ойында сондай ой болса. Бірақ мен оны көре алмай отырмын. Ал құрметті көрермендер, олай болса үшінші қызымызбен таныс болыңыздар. Экранға назар аударайық. Алина Байжігітова, Алматы қаласынан. Жұлдызы балық. Өзінің өмірлік ұстанымы бар. Өмірден бәрін алу. Бос уақытында құрбыларымен боулингке, клубқа, киноға барғанды ұнатады. Табиғатта демалғанды жаны сүйеді. Тік мінезді, аз сөйлейтін, рахымды, ақ көңіл жігітпен танысқысы келеді. Алина, қош келдіңіз. Қош келдіңіздер, саламатсыздар. Кіммен келіп отырсыз? Менің құрбым Гүлжан. Аха. Алина, сіз аудитор болып жұмыс жасайсыз ба? Сарапшы? Сарапшы аудитор. Аха. Ол мамандықты өзіңіз таңдадыңыз ба? Иә, өзім таңдадым. Қазақ ұлттық техникалық университетінде, Қаныш Сәтбаев атындағы. Аха. Ал енді қандай бүгін біздің студиямызға, жар-жарға қандай жігітті іздеп келдіңіз? Ақылды, оқыған, сүйкімді, әрқашанда қиыншылық қандай жағдай болмасын, қасымнан табылатын. Қасыңыздан табылатын. Оқыған. Сіз не бітірдіңіз? Қазақ тілі. Алина, жаңағыдай, сізге енді сөз айтқан жігіттер болған шығар. Несімен ұнамады сізге? Несімен ұнамады болғанда бір балалар болады, ондай. Айтқан нәрселерді істемейді мысалы, сондай. Не серьезно дейді ғой? Сөзінде тұрмайтын. Сөзінде тұрмайтын. Аха. Болады, мен ұнатпадым, білмеймін. Мінездері ұнамайды. Біреулер айтады, кездескен күн айтады, мен жар іздеп жүрдім, үйленейік дейді келесі. Ну, сөйлесіп. Бір сөйлескеннен кейін. Мүмкін бір көргеннен ғашық болып қалған шығар? Енді ол ғашық болған шығар, бірақ мен ғашық болған емеспін әлі. Сіз бірінші өзіңіз жақсы көруіңіз керек па? Бірінші өзім деп айтпаймын, бірақ сонда да сезесің ғой қасындағы адамның саған деген сезімін. Сізге жеңіл оймен айтасылғандай болып көрінген шығар. Мүмкін солай болған шығар. Отбасында қанша баласыздар? Үшеуміз. Сіз? Екі ағам өзім. Жалғыз қыз. Сіз өзіңіз қалайсыз үй шаруашылығына? Егерде ауылға барып, былай сиыр сауып, білесіз бе ондай жағдайларды? Ондай жағдайларды білмеймін, бірақ көргем. Біздің баламыз Қызылордадан, ата-анасы сол жақта тұрады. Қалада тұрып жатса да бәрібір жаңағы 10 күнде, 15 күнде үйіне барып келеді ғой. Сонда сізді бірге алып кетеді егер үйленіп жатсаңыздар. Сонда шаруашылыққа, келін болуға сонда жарамай қаласыз ба? Жоқ, неге жарамай қалам? Жан жақтымыз ғой. Егер мен оны шын жүректен сүйсем, көнеміз бәріне. Қайда барамыз дейсіз ғой. Енемен тұруға қалай қарайсыз? Енемен тұрмаймын деп айтпаймын, бірақ тұрып көрермін. Егер уақыт өте
тұра алмасам, бірдеңе қып айтармын. Сізге қалай біздің жігітіміз? Сіздің талабыңыздан шығалады деп ойлайсыз ба жалпы? Я мінезі ұнады. Мінезі ұнады ма? Ұнады болғанда. Үйтіп көп сөйлей бергенше салмақтыны өзіңе баптаған оңай шығар деп ойлаймын. Екеуіңіз үшін өзіңіз сөйлейсіз ғой баяғы? Екеуіміз үшін емес, мен өзім де мінезім көп сөйлемеймін. Көп сөйлейтін жігіттерді қаламаймын. Іштерің пісіп кетпей ма, екеуіңді үндемей отырсыңдар? Ол қазір үндемей отырған шығар, мүмкін ертең ашылатын шығар. Құрбыңыздың сұрағы бар шығар, мүмкін қоятын. Ішімді ішесіз ба? Ішпеймін. Мысалы, сіз деген командировка кетіп отырам дейсіз, иә? 10 күн деп, мысалы, сіздер екеуің жүріп жүрсіздер деп айтайық. Үйленген емес, жүріп жүрсіздер. 10 күнге кеттіңіз. Келген кезінде бір досыңыз айтады. Сен қызыңды андан көрдім, мұнан көрдім. Ана жігітпен жүр ғой, сенің айда қарап жүрсің деп айтады. Сол кезде сіз деген өзінен сұрайсыз ба қыздың келіп, жоқ, сол досыңыздың айтқанына сеніп, сол кезде шешім қабылдайсыз ба, соны білгім келеді. Өзінен де сұраймын, досыма да сенем қасымда. Жоқ енді. Досына сенеді, құдай біледі, досына сенеді. Досына сенетін сақты, иә. Ол қыз ойламайсыз ба, қыз ол нәрсені істеген жоқ. Ол не үшін ол жерде жүр, оны сұрамайсыз сонда. Жоқ, өзінен сұраймын ғой енді бірінші. Түсінікті. Мергендер шындықтың түбіне жетпей қоймайды негізі. Ол сұрайтын жердің бәрінен сұрап бітеді көз жеткенше. Ал қыздар, біз өзіміздің дәстүрлі сұрағымыздан бастағымыз келіп отыр, дәстүрлі сұрағымызды қойғымыз келіп отыр, кешіріңіздер. Базарлық деген не, білесіздер ме? Әрине білеміз, ол қазден бастап жалғасып келатқан салт дәстүріміз ғой өзіміздің. Ол деген сапарға адамдар, немесе сауда жолымен шыққан адамдар өзінің келген кезінде туған жолдастарына, көрші көлемдеріне, мысалы, балаларына, інілеріне өзінің сыйлықтарын алып келеді, базарлықтар деп айтады соны. Ол негізі сыйластықтың белгісі, ол адамды жақсы көрудің белгісі болып келеді. Сол біздің салт дәстүріміз базарлық болады. Кішкентай болса да көңіл бөледі дейсіз. Иә, көңіл бөлу, иә, сол адамға. Әсіресе шетелге барған кезде. Иә, әрине. Рахмет қыздар, үлкен рахмет. Бөлмелеріңізге бара беріңіздер. Ал егер де Тимур сізді таңдап жатса, болашақта өзіңіз қалай ойласыз? Бірге бола аласыз ба? Оны уақыт көрсетеді, ештеңке айта алмаймын. Ал Гүлнар ханым, мына үшінші қызымыз Алина туралы не айтасыз? Үшінші қызымыз да жақсы. Білімді, сүйкімді, жаңа қасындағы досына қарап, тіпті сүйсініп отырмын. Өте бір бұлай уақытта өте көңілді қыздар екен. Қазір біздің алдымызда кішкене ұстап отыр ғой өздерін, біздің жігітімізге қарап. Өте жақсы қыздар. Енді осы қыздардың үшеуінің қайсын таңда деп айтсаңыз, әрине, мен айтар едім, сізге өте пысық адам керек. Сізді кәдімгідей үйде осылай, кәдімгідей үйде үй қылатын адам керек. Иә, онда жаңағы алыстан арбалағанша жақыннан дегендей, ана екінші қызымызды айтар едім. Гүлзаданы. Гүлзаданы. Әрине Гүлзаданы айтар едім. Бірақ енді, егер айтады ғой, енді сізге жылуынан сұлуы керек болса, әрине үшінші қызды айтар едім. Ал енді сіз қалай ойлайсыз, Гүлназ ханым, жыл жорамал бойынша үш қыздың қайсысы көбірек лайықтыр, сай келеді? Соңғы келген қыз бала олда балық жұлдызында дүниеге келген екен. Енді мен ештеңе айта алмаймын, үш жұлдызда бүгінгі келіп отқан біздің негізгі кейіпкерімізге сәйкес келеді бар жағынан да, сондықтан да оны таңдауын өзі білсін. Өзі біледі енді әрине. Шынды айтсам, мен де қиналып отырмын. Келген үш қызымыздың үшеуі де өте ақылды, өте көрікті. Өте жаңағыдай қазақымыздың биязы өте тәрбиелі қыздары келіп отыр. Сондықтан осы қызды таңдасаңыз дұрыс болады деп мен сізге айта алмаймын. Оны өзіңіздің жүрек қалауыңыз біледі. Біз енді айтатымызды айттық. Сіз өзіңіз қандай пікір түйіп отырсыз? Жалпы таңдайтын түріңіз бар ма? Бүгін таңдадыңыз ба? Жоқ, әлде қалай? Ойыңызды тұжырымдырып айта аласыз ба? Үш қыз туралы не ойлап отырсыз? Ұнады ма қыздар? Несімен ұнады? Үшеуі де жақсы енді. Ал енді таңдауыңызды жасап қойған шығарсыз. Біздің жеңгетайға барып құлағына сыбырласаңыз, өзіңіздің ұнатқан аруыңыз алып шығады. Жолыңыз болсын, сәттілік тілейміз. Барыңыз.
Ал құрметті көрермендер, бүгінгі біздің басты кейіпкеріміз өзінің жүрегінің жартысын тапты деген үміттеміз. Құттықтап қояйық. Егер сіз жалғыз болсаңыз, өмірлік жолдасыңызды тапқыңыз келсе, міндетті түрде Жаржа телеклубына хабарласыңыз, келіңіз. Біздің байланыс телефондарымыз 8701-125-93-51, 8777-686-30-16. Тойларыңызда Жаржараны шырқасын сүйіктілеріңізбен қосылыңыздар. Келесі кезескенше аман сау болыңыздар. Көңілімді гүлеткен, өмірімді жүреткен Ардағым-ау аяулым, сені сүйем әй жүрекпен Әр күн сайын бақытымды үдеткен Жүрегімді қап қойған, әй жаным саған кім екен Ая көзде бат қойған Жүрегімді қап қойған, әй жаным саған кім екен, ая көзде бат қойған. Таң шырайы түріңнің, тәтті сөзі тіліңнің, қыдықтайдай жанымды бұрымың мен әй қылығың. Сәулесі сен менің жарқын күнімнің. Жүрегімді қап қойған, әй жаным саған кім екен, ая көзде бат қойған. Жүрегімді қап қойған, әй жаным саған кім екен, ая көзде бат қойған. Ай сенгірім, көзімдегі мөлдірім Сен арқылы сезермін Мына дүние оу кендігін Мен өзіңсіз өмір бойы шерілімін Жүрегімде қап қойған Әй жаным саған кім екен Ая көзде бат қойған Жүрегімді қап қойған, әй жаным саған кім екен, ая көзде бат қойған. Жүрегімді қап қойған, әй жаным саған кім екен, ая көзде бат қойған. Жүрегімді қап қойған, әй жаным саған кім екен, ая көзде бат қойған.